Сәлеметсіздер ме? Менің атым Сағыныш. Мен Абай атындағы балалар кітапханасында жұмыс істеймін. Мен сіздерді бүгін керемет кітаптармен таныстырғым келіп. Кітаптармен таныстырып өтсем, бұл Аруна баспасынан шыққан даңқты адамдар топтамасы бойынша шыққан кітап. Бұл кітаптарда дүниежүзіне әйгілі тұлғалардың өмір жайлы топтамаларына тоқталып өтсем, бірінші өзіміздің көрнекті жазушымыз ақын Абай Құнанбайұлынан бастасам. Бұл кітапта Абай Құнанбайұлының туып өскен жерінен бастап шығармашылығы, лирикасы, аудармалары, музыкалық мұрасы, қара сөздері жайлы жалпы ақпарат беріледі. Сонымен қатар өмірінің соңғы жылдары жайлы да ақпарат беріліп өтеді. Келесі топтамада Керей мен Жәнібек хан туралы кітап. Бұл кітапта қазақ хандығын құрған, қазақ хандығының нығаюына көп үлес қосқан Керей мен Жәнібек ханның өмірі, олардың халыққа атқарған қызметтері туралы сыр шертеді. Сондай-ақ Абылай хан, Кенесары Қасымов, Бату хан, қазақ еліне, қазақ жұртына көп еңбектері сіңген осы ұлы тұлғаларымыз жайлы сыр шертетін кітаптар. Сондай-ақ келесі топтамаларда Пабло Пикассоның өмірі, бұл әйгілі суретші, осы кісінің өмірі, шығармашылығы жайлы сыр шертетін кітап. Сондай-ақ Микеланджело, бұл кісі сурет өнерінде көп қызмет атқарған суретші, осы кісінің өмірі жайлы, сонымен қатар математика және физика ғылымдарының арасында көп еңбек сіңірген ғалымымыз Альберт Эйнштейннің өмірі жайлы, сонымен қатар Аристотель жайлы көптеген кітаптар бар. Егер бұл сіздерге керек болса, осы тақырыптарда осы ұлы тұлғалар жайлы ғылыми жобалар дайындап жатқан болсаңыздар, бізге келіп алып оқып оқуларыңызға болады.